Коронавирус қатер жоққа шығару бекер, аптада ел президенті айтты. Қауіп әлі сейілген жоқ, төтенше жағдайды 11 мамырға дейін созды. Қырқына шыдадық, біріне шыдалық, 7 күн қалды. Арты қырсықсыз болғай. Амандықтарыңызды тілеймін, сіздермен бірге тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Талдықорған индустриалдық аймағындағы алғашқы қарлығаш, тәулігіне 500 тоннадай май дақылдарын өңдейтін Жетісу Мажико зауыт ашылды. Карантин талаптары жеңілдеді, облыстағы ірі өндіріс орындары жұмысын бастады. Үйдейлеріне қайтты, Дубайдан қайтқан 168 қазақстандық коронавирустан аман болып шықты. Біз біргеміз акциясы жалғасуда. Райымбек ауданында 670 әл жуаз отбасына 7,5 миллион теңгеге көмек көрсетілді. Көктемнің күні жылғазық, кегендік дихандар 700 гектардан аса алқапқа дәнді дақылдар септі. 150 миллион теңге бөлінді. Облыста жеңістің 75 жылдығы қарсаңында барлық ескерткіштер жаңартылып жатыр. Ешкімде еш нәрседе ұмытылмайды. Жеңіс сарбаздары көзі тірі тарих шежірелері. Сабағын қалай, балақай. Алматы облыстық білім басқармасы 100-ден аса мектеп оқушысымен онлайн кездесу өткізді. Бірлікті елде тірліктің сәні болады, бүлінген елде даудамайдың дәні болады. Төле бидің сөзі, өнеге көзі, ынтымақты ұлықталық, елдіктің күші бірлікте ұмытпалық. Соңғы 25 жылда бірінші рет тойламадық. Бірінші мамырды айтамын, кеңес кезінен белгілі күн, еңбекшілер мерекесі тін. 1995 жылы елбасы жарлығымен жаңа атау, жаңа мазмұнға ие болды. Қазақстан халқының бірлігі күні. Түпкі идеясы игі, ұлтаралық достықты нығайту, береке бірлікті дәріптеу. Биыл аталып өтілмесе де, ақ тілектер толассыз жолданды. Басты екеуі елбасы мен президенттікі. Құрметті отандастар, бұл мейрам ұлттық болмысымызды айқындайтын асыл қасиеттеріміз достықты, сенімді және патриотизмді дәріптейді. Бірлік күні биыл әдеттен тыс жағдайға тұспа-тұс келіп отыр. Бүкіл әлемді жайлаған індет біздің елімізді де әбігерге салды. Бұл сынақтан да сүрінбей өтіп, күш-қуатымызды одан әрі арттыра түсеміз деп сенемін. Осы жолда достық, бірлік, келісім және өзара қолдау қағидаттарын берік ұстанғанымыз абзал. Баршаңызға мықты денсаулық пен бақ-береке, елімізге татулық пен толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Құрметті отандастар, баршаңызды Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Бейбітшілік пен қоғамдық келісім баға жетпес байлығымыз. Биылғы бірлік күнінің мән маңызы ерекше. Бүгінде Қазақстан бүкіл әлемге тараған коронавирус пандемиясымен күресуде. Жаһандық экономикалық дағдарыстың салдарын халқымыз да сезініп отыр. Біздің бірлігіміз бекем, мақсатымыз ортақ, рухымыз асқақ. Соның арқасында кез келген қиындықты жеңіп, жасампаздықпен өрлеу жолында жаңа белестерді бағындырамыз деп сенемін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақстан ортақ отан, Жетісу киелі бесік. Амандық Баталовтың сөзі. Алматы облысы халқын құттықтады, қиын қыстау кезде береке бірліктің жарқын үлгісін көрсетіп жатқанына алғыс айтты. Әр шаңыраққа шаттық, өңірге өркендеу тіледі. Ақ тілек ақ жолтай хабарға ұласты. Бірінші мамырда Жетісу Мажико май зауыты ашылды. Талдықорған индустриалдық аймағынан ұшқан алғашқы қарлығаш. Әкімнің сөзбе сөз теңеуі бұл. Әрі қарай қанат қағады тағы да үш жоба дүр. Луньян Жетісу Green Technology Partners, Алмаз Керамик. Үшеу іске қосылса, қалада тағы да 500-ден аса жұмыс орны ашылады. Өнеркәсіп елге тірек. Баталып дамытуға барын салып жатыр. Саланың жалпы өнім ауқымын биыл 1 триллион теңгеге жеткізгісі бар. Агрокешен аумағы 19 гектар. Индустриалды аймақтағы ең ірі зауыт, майбұршақ, жүгері, күнбағыс, мақсары, майлы дақылдарын өңдеуге арналған. Әзірге соңғы екеуін шығармақшы. Өнім әлеуеті жылына 180 мың тонна. Отандық нарықты толық қамтуға қауқарлы. Қазірдің өзінде пістеден алынған сұйық майға сұраныс аспан асты елінен артқан.
покупаем масло на Восточном Казахстане. Қазіргі күні шикізатты өзіміздің шығыс Қазақстаннан сатып алып жатырмыз. Шемішкелер Ресейден әкелінеді. Бізге жылына шамамен 100 мыңнан астам шикізатқа жет. Сол үшін облыс әкімдігімен бірлесіп келісімге келдік. Жергілікті шаруалардың өнімдерін тұтынып, өндіріске қолданамыз. Ол үшін Алматы облысында 200 гектар алқаптық күнбағыс, мақсары өсірілу қажет. Жаңа нысан жаңалығы көп. Іске қосылған алғашқы кезеңге заманауи 100 қондырғы сатып алынды. Тиісінше өндірісте жұмыстың басым бөлігі автомат түрде. Мұнда алдымен шикізат тазалынады, қуырылып майы бөлік, жымық бөлік бөлініп алынады. Кейін дайын өнім қоймаға жөнелтіледі. Қазір 50 адам жұмысқа алынды. Тағы 300 орын қарастырылған. Өзім қала тұрғынымын. Маған тиімділігі үйдің жанында біріншіден, екіншіден жалақмен айырмашылығы көп. Қазіргі карантин кезінде осы жерге жұмысқа тұрғып үлгердім қайда. Менің міндетім осы заводтағы қондырғылардың барлығына мен жауап берем. Жетсу Мажико жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Алматы облысы әкімдігімен бірлескен жоба 7 жылда Талдықорғанның шығысында салынып шықты. Тартылған инвестиция 5,8 миллиард теңге. Жергілікті билік тарапынан өндірісті өркендетуге бар қолдау жасалды. Индустриалды аймаққа жол салынды, көгілдір отын жеткізілді, инженерлік желі тартылды. Қысқасы, жұмыс істеуге ниеттіге бәрі дайын. Жаңа зауыттың ашылуына облыс әкімі Амандық Баталов бастап, өнеркәсіп орнының бас құрылтайшысы Сергей Терещенко келді. Где власть сделала все коммуникации? Облыс әкімдігі осы істе зор қолдау танытты. Жол, су, электр желілері, газға дейін барлық коммуникацияларды қосып берді. Алматы облысы Қытаймен шекаралас аумақ. Негізгі өніміміз де соларға жөнелтілмек. Бізден 2 миллион тонна май алғылары бар. Біз осыған жұмыс істеуіміз керек. Содан мен бизнесмендердің бәрін шақырғам. Сол жерде шақырып ұсыныс жасағам. Алматы облысына келіңдер, инвестиция тартыңдар, біз сіздерге жағдай жасап береміз деп. Соның барлығы сол кездесудің нәтижесі. Қазір міне осы жерде үлкен мына Алматы облысына аграрлық өңірге керек мынандай өндіріс ашылып жатыр. Енді осы жерде заводтар сала бастауға мүмкіндік бар. Басын Сергей Александрович өзі бастап берді. Рахмет айтқым келеді. Бүгінде Алматы облысында өндіріс орындары көбейіп келеді. Бұл салаға бағытталған инвестиция көлемі де жыл санап өсіп отыр. Нәтижеде жаман емес, ендігі меже аймақтың өнеркәсіп өнімінің көлемін 1 триллионға жеткізу. Ал алдағы 6 жылға арналған инвест портфельде 240 инвест жоба бар. 70-і биыл жүзеге асады. Бұл бағытқа 180 миллиард теңгеден аса қаржы қарастырылыпты. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Корона дағдарыс, жаңалығы көп. Түңілткенде, түңілік тұрғызгенде тұстары бар. Қайырлысының бірі үкімет шұғыл салғызбақ көтерме тарату орталықтарын ірі баға реттеуге араласқалы жатыр. Төтенше жағдай жарияланғалы азық түлік құны күрт шарықтауы мәжбүрледі. Өзіміз де бар, ұқсат алмай отырмыз дейді Асқар Мамин. Мәселен, көкөніс пен жеміс қоймаларының жеткіліксіздігі 70%. Өнімнің 1/5 бөлігі сапалы сақтау жоқтығынан шығын. 750 базар бар елімізде, 51% талапқа сай емес. Жаңа жоба 24 кешеннен тұрады. Әмбебап, отандық шаруашылықтар өсірген, өндірген өнімді сатып алады, сапалы сақтайды. Шектелген бағада сатылымға шығарады. Үкімет бір оқпен екі қоян алмақшы. Кешендер ауыл шаруашылығы өнімдері өтімділігіне кепіл, әрі баға мемлекет бақылауында. Франция, Испания, Польшаның тәжірибесіне сүйеніпті. Акционерлік капиталдың бір бөлігі оларда мемлекетке тиесілі. Тиісінше бағаны ырықтандыруға ықпалды. ОРЦ жаңа желі орысшадан қысқарғанда осылай аталады. Жобаға 237,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Сәуірде басталады үш кезең. 2021 жылдың желтоқсанында 24 орталық толық іске қосылуы тиіс. Бірінші кезекте қоймалар Алматы, Павлодар, Түркістан облыстарында салынады. Қауырт қимылдап, күзде ішін биылғы өніммен толтыру міндеттелді. Біздің аймақтағысы екеу. Ұсынылған жер Қапшағай қаласы мен Еңбекшіқазақ ауданында. Көкөніс қоймалары бойынша дефицит қазіргі кезде облысымызда 87% құрап отыр. Бұл жағдай өнімді ерте экспортқа жіберуді және бағаның өсуіне алып келіп отыр. Сондықтан
біз сауда логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша үкімет қабылдаған шараларды қолдаймыз. Амандық Баталыптың қуана қолдауы тегін емес. Аймақта жылма жыл 380 мың тонна ет, 790 мың тонна сөт, 1 миллиард данадан аса жұмыртқа, 60 мың тонна қант өндіріледі. Ал көкөніс пен жемістен түсім 2 миллион тоннадай. Бірақ лайықты қойма жоқтың қасы. Әкім айтуынша өңірде жетіспеушілік 87%. Жалпы бұл бізде ғана емес. Ауыл шаруашылық министрі Сапархан Омаров та елде қоймалар инфрақұрылымы дамымағандығын мойындап отыр. Жекелеген өңірлерде жеміс көкөніс өнімдері мен тамақ өнімдерін сақтайтын қойма инфрақұрылымы жеткілікті дамымаған. Әкімдіктердің алдын ала деректері бойынша республикада жалпы сыйымдылығы 1 миллион 908 мың тонна болатын 1249 жеміс көкөніс және картоп сақтау орны бар. Бұл өндірілген өнімді сақтау үшін жеткіліксіз. Сондықтан сауда және интеграция министрлігінің бастамасына қолдау білдіреміз. Енді тарата кетелік. Бас қойма Алматыда салынады, Астана, Шымкент, Семей мен Ақтөбедегісі әмбебап санатында. Атырау, Түркістан, Ақтау мен Талдықорған дағысының міндеті тек сауда. Қалған 15-і облыстарда жинаумен, сақтаумен айналысады. Тоғатері екі қойма мен бір сауда орталығы Алматы облысына тиесілі. Жиында Асқар Мамин дереу жер телімдерін белгілеп, құрылыс үрдістерін реттеуге тапсырма берді. Бірінші әкімдіктерге бітірме тарату орталықтарына жер учаскелерін бөліп, оларға қажет инфрақұрылымды жеткізуді тапсырамын. Сондай-ақ сауда және ауыл шаруашылығы министрліктері әкімдіктерімен бірлесіп, ауыл шаруашылығы өндірушілерінің өнімді көтерме тарату орталықтарына жеткізу мәселесін пысықтасын. Айта кетелік, жаңа сауда желісі іске қосылса, көкөніс пен жемістің нарықтағы бағасын 25% төмендетуге мүмкіндік бар, дейді Асқар Мамин. Үкімет заманауи қоймаларды салуға, кәсіпкерлерді ынталандыруға құлқылы. Сала министрлігі салам дегендерге 25% мөлшерде инвестициялық субсидия беруге әзір. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша да жеңілдетілген несиесі және бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Апта жаңалығы. Карантин талаптары жеңілдетілді. Экономика шатқаяқтауы вирус шарпуынан да қауіпті. Президент пәрменімен 40 күннен аса қаңтарылған зауыттар жандана бастады. Біздегі бірі зауыт ірі Көксу қант зауыты. Маусым алды жаңарту жұмыстарына кірісті. Жаңалығы қамыс қантын өңдейтін жаңа желіске қоспақ. Мақсат маусым аралық кезеңде құр тұрмау. Қажет қондырғының алдын Италия мен Украинадан жеткізіп үлгеріпті. Төтенше жағдай белгіленген мерзімінде аяқталса, жаңа цехтің монтажын жауаптылар мамырда аяқтауға құлқылы. Шикізат импорты да сол кезеңде шешілуі тиіс. Сырец тростниковый қант шығаратын цехтің бөлімшесі. Қазір біздің дайындап отырғанымыз тростниковый сырец. Осы жерден дайындалып, зауытқа қарай жіберіледі. Бұны енді қазіргі мощностьті біздің зауытқа дайындап отырған. Суткісіне 300 тонна қант шығаруымыз керек. Мәжбүрлі үзілістен соң қайнар әкібі зауыты да өндірісін қайта жандандырды. Үлкен ұжымда 1000-нан аса адам бар. Үш ауысымда жұмыс жасай бастады. Қауіпсіздік басты орында. Зауытқа кіреберісте үш бақылау посты қойылыпты. Серіктестіктің өз дәрігері бар. Күнделікті әр ауысым алдында мамандардың дене қызуы тексеріліп отырады. Індет салдарынан қарқынын жоғалтқан өндіріс орны аз уақытта жоспарлы межесіне қауырт шығуды көздеп отыр. Тәулігіне үш кезеңде жұмыс жасаймыз. Күніне бір тәулікте 10 мың дана аккумулятор шығарып жатырмыз. Енді біздің жылдық межеміз 2,5 миллион аккумулятор болған. Енді біз осы қарқынмен сол 2,5 миллион аккумуляторды жылдың аяғына дейін шығарамыз деп ойлаймын. Қазіргі таңда біз ауыл шаруашылық техникаларына қажетті аккумуляторларды, жеңіл машиналарға қажетті аккумуляторларды және қорғаныс министрлігіне арналған аккумуляторлар шығарып жатырмыз. Карантин қамытынан босаған өзге де салалар жайын Мадина Берік қызы топтасын.
Жеңілдетілген карантин режимі 28 сәуірде жарияланды. Артынша дереу өңірдегі автосервис орталықтары ашылды. Шиномонтаж, көлік жуу сияқты қызметтерде жүргізушілер біртіндеп бара бастады. Мұнан бөлек темір жолдарда қызмет көрсететін нысандарда жұмысқа кірісті. Заңгерлік қызметтер, екінші деңгейлі банктер, химтазалау, кір жуу орталықтары, автобөлшектер мен құрылыс тауарларын сату дүкендерінің жұмысы жанданды. Бекітілген қаулыға сәйкес ашылған мекемелердің жұмыс уақыты белгіленген. Сонымен қатар олар мынандай талаптарды сақтауы қажет. Барлық объекттерді біздің акимат пен СЭС тарапынан жаңа комиссия құрылып, олардың жұмыстарын тексерледі. Медицинский маска кию керек, қолдарына перчаткалар кию керек. Содан кейін жаңа кіреберісте санитайзерлер орналастырылу керек. 3 сағат сайын жаңағы барлықтарын дезинфекцион обработкасын жасау керек. Талаптарды сақтамаса, сол объекттер қайтадан жабылады, жұмыс жасамайды. Бағбандар үшін де жеңілдік жасалды. Енді өңірдегі қала немесе аудан тұрғындары бау-бақша егу үшін саяжайларына еркін қатынауларына болады. Тек олардың қолдарында анықтама болуы тиіс. Ескере кететін жайт, саяжай иелеріне көптің басын қосуға, ойын-сауық ұйымдастыруға тыйым салынған. Аталған аумаққа қоғамдық көлікте қатынай бастайды. Мұндай жақсы жаңалыққа қуанғандардың бірі Қуаныш Тілеубергенов. Оның 12 сотық жері бар. Ол жыл сайын саяжайына күнделікті пайдаланатын бақша өнімдерін себетін. Биыл карантинге байланысты жоспары кейінге қалған. Қазіргі кезде саяжайларға шыға беруге рұқсат бергендіктен, осы демалыстарда өзіміздің саяжайға келіп, жерді қазып, тырмалап, дайындап, картошка отырғыздық бұйыртса міне, дайындап, суғарып отырмыз. Күзде отырғызған чесноктарымыз бар еді. Соларды суғарып, шөбін жылып, реттеп жатырмыз. Көп қабатты тұрғын үй ауласында да тіршілік жанданды. Есік алдында алаңсыз ойнаған балалар, әңгіме дүкен құруға қарияларды далаға шықты. Көшеге шығып серуендеушілерге әзірге кешкі сағат 20:00-ге дейін қыдыруға рұқсат. Далаға шықтық, жақсы болды. Мен негізі 3-ші сынып оқимын. Үйде оқыған мектептен қарағанда кішкене ұнайды, сонда да мектепке барған дұрыс деп ойлаймын мен. Көрмеген адамдар көріп амандасып жатырмыз. Бәрі үйден шықпайды, қорқады. Жақсы болды балаларға кішкене. Іштері пісті ғой, балаларға ойнау керек. Жақсы болды. Көп көрімде ашылып жатыр, магазиндер продукты алып жатырмыз. 11-ден дейін шыдармыз енді бірде. Шыдадық қой, бір айдан артық шыдап жатырмыз. Өңірдегі ірі сауда орындары, шаштараз, моншалар, мейрамханалар, ойын-сауық орталықтары және тағы да басқа жабық тұрған нысандар әзірге жабық. Ахуал жақсарса кезең-кезеңмен ашылмақ. Құзырлы орындар шешімі эпидемиологиялық ахуалға байланысты. Ескере кететін жайт, өңірдегі блокбекеттер әлі де жұмыстарын жалғастырады. Сондай-ақ індет ошағы анықталып, жеке карантин аумағына алынған аудандарға да жеңілдіктің еш қатысы жоқ. Еңбекші қазақ ауданында бар, Кербұлақ ауданында бар ондай нысандар, Қарасай ауданында бар. Жамбыл ауданында бар, және Іле ауданында бар. Ондай жерлерге бұл жәнегі босаңсу режимі қолданылмайды. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес, өңірдегі карантин режимі жеңілдетілсе де, әлі де бірқатар талаптар сақталу керектігін айтады. Мәселен, балалар ата-анасының қарауымен ғана серуендеуге рұқсат етілген. Ал маска режимі мен арақашықтық талабы әлі де сақталуы тиіс. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Коронавирус әлі әлікке салып тұр. Аптада жоқ деп жүрген Жаркенттен де шықты. Қапшағайда тіркелді. Панфиловтағы азамат 31 жаста. Жағдай қалыпты. Науқас Шелектегі аудандық ауруханаға жатқызылды. 15 адаммен қарым-қатынаста болыпты. Олар тегіс оқшауланды. Қан талдамасы алынды. Қапшағайда Заречный елді мекені жабылды. 30 сәуірге аумақта бірден 13 адамның індет жұқтырғаны анықталды. Кеген ауданында тағы да 3 азаматтан COVID-19 анықталды. Сондықтан Кеген ауданының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің арнайы қаулысы шығып, Кегенде уақытша карантин тізімінде. Отандарына оралды, түсіністікпен қаралық. Қараламалық ислам дінінің талабы. Үйінен 40 қадам ұзап шыққан жолаушы мүсәпір деген бар. 1 мамыр қарсаңында Дубайдан тағы 168 жолаушы жеткізілді. Арасында балашаға да бар. Арнайы рейс Талдықорғанға қонды. Дереу Қапшағайға жөнелтілді. Қуантарлығы тегіс таза болып шықты. Арнайы рейс Шаржы қаласынан ұшып шыққантын. Сәуірдің 30 күні кешкі сағат 9-да Талдықорған әуежайына қонды.
168 адам, арасында егделері де жастары да бар. Кейбір отбасылар кішкентай балаларымен жүр. Оларды әкімдік өкілдері қарсалды. Жолаушыларды қарсалу орналастыру барысында барлық қауіпсіздік шаралары жасалды. Бұл жұмыс облыс әкімінің тікелей бақылауында. Өздеріңіз қарап отырғандай, бүкіл сақтық шаралары сақталған. Яғни бұлармен жұмыс істейтін адамдардың барлығы арнайы киім киіп алған. Артынша дереу жолаушылардан тегіс COVID-19 вирусіне анализ алынды. Мұнан соң олар Қапшағай маңындағы демалыс орындарының біріне орналастырылды. Жергілікті билік төсек орын, тамақтарын қамтамасыз етті. Абырой болғанда жолаушылар сараптамалары олардың тегіс індеттен таза екендерін көрсетті. Әрбірі рейде жүрген еді. Қуана қайтуға жиналды. Встретили очень хорошо. Все организовано. Мне понравилось все. Спасибо большое. Рахмет от души. Атап өтерлігі жолаушылар республиканың әр аймағынан, облыс тұрғындары да бар. Бәрі қиынғыстау кезеңде қақпайламай, қарсы алып, қамқорлық танытқан облыс азаматтарына алғыстарын айтып, үйдейлеріне қайтты. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қой асығы демеңіз, қолға жақса сақа қой деген. Аптада Амандық Баталов жетісулық ерікті Жансая Смағұлованы қабылдады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың атынан алғыс хат табыстап, өз атынан кітап сыйлады. Соңғысына ізгі тілегін де жазып берді. Неге дерсіздер? Бір қарағанда қаршадай қыз, қаламынан қарша боратып, жетісулық еріктілер тыныс-тірлігі жайлы жүйелі жазып жүрген жас журналист. Жыл басынан бұл тақырыпта 70 сюжет, 34 мақала жазыпты. Мейірімді жетісу еріктілер фронт кеңесінің үйлестірушісі. Төтенше жағдай жарияланғалы өз еркімен мыңдаған бетперде тіккендердің бірі. Әрі ұдайы карантинде отырғандарға азық түлік таратысады. Қысқасы тыным таппайды. Аса белсенді. Облыс әкімі ризашылығын білдірді, жастарға үлгі екендігін айтты. Алдағы өміріне сәттілік тіледі. Еріктілер қызметінің ізгіліктің үлкені кішісі болмайтыны белгілі. Мейірімді жетісу фронт кеңсесінің жұмысын үйлестіре жүріп, күніне түсетін 300 қоңыраудың ешқайсысын жауапсыз қалдырмауға тырысамыз. Жыл басында 1043 болған ерікті, қазір облысымызда 2033 ерікті жастар бар. Жастар саясаты басқармасы жанынан құрылған мейірімді жетісу фронт кеңсесінде жасап жатқан еңбегіміздің, жасап жатқан кішігірім жұмыстарымыздың бір жігер беру үшін берілген өтеуі шығар деп ойлаймын бүгінгі алғыс хатты. Жақсылық жасасаң да өзіңе, жамандық жасасаң да өзіңе. Халықтық нақыл. Райымбектік еріктілердің де есел еңбегін айта кетелік. Ақжаулықта аналар бастап, келіндер қостап 32 мың маска тігіпті, тұрғындарға тегін таратыпты. Нарынқолдағы ер азаматтарда қарап отырған жоқ. Біз біргеміз акциясы аясында 670 мұқтаж отбасына көмек көрсетіпті. Ортақ құны 7,5 миллион теңгеге жуықтапты. Балжан Омарова зейнеткер ұстаз, жасы 70-ке жақындаса да осынау күрделі кезеңде үйінде құр қарап отыра алмапты. Аудандық әйелдер кеңесінің үндеуіне үн қосып, маска тігуге білек сыбана кіріскен. Еңбегіне ешқандай ақы сұрап жатқан жоқ. Ел амандығы үшін ортақ қауіпсіздік бәрінен маңызды. Мұндайда бәріміз бірге болуымыз керек, дейді қарт ұстаз. Мына болатынай деген матаны екі қабаттап тігеміз. Мен үтіктеп, мынандай қып қаттап беремін, оны екінші адамға өткіземін. Содан кейін барып, олар арғыдай жұмысын жалғастырады. Енді істейім деген адамға жұмыс көп қой. Сондықтан біз осы індеттен аман-есен құтылсақ екен деп тілеулес болып, қыз-келіншектер осыны бастап тұрып жатырмыз. Нарынқолдағы ерікті аналар 20 наурыздан бастап аудандық оқу өндірістік комбинатында бетперде тігуді қолға алған. Қажетті материалдарды аудан әкімдігі жеткізіп беріп отыр. Мұнда екі ауысыммен 20-дан аса ақжаулықты күні-түні тынбай тер төгіп жатыр. Мұндағы тігіншілердің қолынан күніне дәл осындай маскадан 500 данасына дейін тігіледі. Мұндай бетперделер аз қамтылған отбасылары, көп балалы аналар сияқты әлеуметтік топтағыларға ғана емес, барша ауыл тұрғындарына таратылып беріліп жатыр. Тіпті көшеде маскасыз жүрген азаматтарға да ұстап алып, осы маскаден 2-3 талынан үлестіреміз, дейді мұндағы тігіншілер. Нарынқолдықтар, Шалғай өңірде жатырмыз, бізде наурудың бет аулақ деп немқұрайдылық танытып отырған жоқ. Осыған дейін 32 мың данадан аса маска тігіліп, аудан тұрғындарына таратылыпты. Ал бұл бастама алда қарқын алмаса бәсеңдемейді, дейді егістің басы қасында жүргендер.
біздің қолымызда қазір ақматалар. Осы маска, бетпердеге керекті заттар 800 метр алынған. Әлі де осы жұмысты жалғастырамыз. Қазақтың қайсар әйелдері қашанда болсын алғы шептен көрінген. Сондықтан да біз бұлым деті женеміз деп сенеміз. Бұған қоса Райымбек ауданында «Біз біргеміз» акциясы да қызу жүріп жатыр. Ауылдағы аз қамтылған көп балалы отбасылар мен барлық мұқтаж жандарға көмек көрсетілуде. Ауыл кәсіпкерлерінің осындай қайырымын көрген жанның бірі Гүлназ Абайқызы, алты баланың анасы. Жарлыға жақ әлсізге демеу болған ізгі жандарға айтар алғысы шексіз. Үш қыз, үш ұл бар. Жолдасымыз өзіміз қамтумен, өзіміз жұмыс істейді. Өзіміз мына баламызбен үйдеміз. Нұр Отан партиясына, ауыл әкімдеріне рахмет. Рахметімізді айтамыз. Осындай қиын кезеңде бір-бірі қолдап, бәріміз бірге осындай жеңіп шығамыз. Қиын кезеңде айналасындағылардан қолдау көріп жатқан аудан тұрғындары аз емес. Ал апатпен күресуде өңір атқамінерлері де аянып қалып жатқан жоқ. Жалпы біз біргеміз акция саласында адам бойынша әлеуметтік жағдай төмен 669 адамға 7,5 миллион теңге көлемінде азық-түлікпен қамтамасыз етілді. Бұл жұмысты бір ары жалғастырамыз. Ауданның кәсіпкерлері, аудан тұрғындары бұған үлкен атсалысып, көмек көрсетіп жатыр бүгінгі күнде. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Кегенде де келелі істер көп. Әсіресе дихандар қызу жұмыс үстінде. Ауданда егістік көлемі 500 гектарға артыпты. Биыл тек дәнді дақылдар 7100 гектарға себілмек. Шалғай өңір шаруалары да жыл санап құтайып келеді. Бұрынғыдай емес, техникалары жаңа, тұқымдары сапалы. Тиісінше мол өнімнен үмітті. Қарқарадағы Мәди шаруа қожалығы өздеріне тиесілі 80 гектар алқапқа арпа себу жұмыстарын аяқтауға жақын. Биылғы дала жұмысы ауа райының қолайлығына байланысты жылдағыдан бір апта бұрын басталған. Бастапқыда науқанға карантиннің кесірі тие ме деп қожалық иесі қобалжыпты. Десе де егіс ісіне еш кедергі болмаған. Тіпті қожалық биыл Сарыөзектен жеткізілген сапалы тұқымды қарқараға жерсіндіріпті. Айтуынша ерте басталған шаруаны жылдағы мерзімінен ерте аяқтап отыр. Қыста біз қарқарада қар қалың жатады. Топырақтың құнарлығы бәрі жақсы. 80 гектарға екі бұл сеуіп қойдым. Жерім бәрі дайын тұр, құнар сеуіп қойдым, бәрі дайын тұр. Енді картопты енді бастаймын. Бір айта кетерлігі, биыл кеген шаруаларына ауыл шаруашылық қолдау орнының көмегімен өндірістік қуаты мығым, су жаңа 10 техника жеткізілген. Белорус елінен сатып алынған бұл тракторлардың тағы жетеуі жуық арада жетеді. Жер жырту мен тұқым себуге таптырмас құрал. Кеген өңірі орталықтан шеткері әрі таулы үстіртті аймақ болғандықтан аталмыш техникалар дала жұмыстарына тың серпін берді, дейді дихандар. Мен өз мен үшін өз басым 4 трактор алдым. 4 тракторды қазір финанс арқалап отырмын. Қазақ рефинансының бізге пайдасы, біз ауыл шаруашылығы көп пайдалы болатыр. Өткен себебі, бір қарасаңыз енді ол 10%-ден беріп атыр қазір биылғы жылға. Биыл аудан бойынша жалпы 7100 гектардан аса жер игерілмек. Оның 4,5 мыңына дәнді дақыл, 2600-іне картоп, қалған 300 гектарына көкөніс егу жоспарланған. Жеремген жандарға жанармай да 165 теңгеден үлестіріліп отыр. Науқан кезінде ешқандай тапшылық туындамады, дейді сала жауаптылары. Биылғы ауруға, аты жаман ауруға қарамастан шаруалар өз жұмыстарын жандандырып жұмыс істейді. Осыдан алған өнімді өзіміздің халыққа арзан бағада баған тұрақтандыру мақсатында үлестіріп беру жоспарлануда. Биылғы жылы ауа райының өте қолайлығы болған себебі жылдағыдан ерте көктемгі жұмыстары басталды. Мамыр айының біріне дейін бітіру жоспарланып отыр. Биыл көктем жылдағыдан ертелеу келді. Ел аман болып жер ана шөлдемесе, еккен егінді ертерек орамыз, дейді дихандар. Ал мамыр айының бесінен бастап кеген шаруалары қара топырақты аймақтың айтулы бренді картоп егуге кіріспек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Төтенше жағдай карантин. Әйтсе де жетісулық құрылысшыларда қарап жатқан жоқ. Қимылдары ширақ, меже биік. Биыл Алматы облысы бойынша 1 миллион шаршы метрге жуық тұрғын үй салу жоспардатын. Амандық Баталов есептік кездесуінде өз аузымен айтқан. Жұрт әкімге сенеді. Асыға тосып жүр. Аймақ бойынша үй кезегінде тұрғандар саны 50 мыңнан асады. Өңірде халық өсімі жоғары. Атап өтерлігі, үй беру жағынан Алматы облысы көш басында. Биыл да 1700-ден аса отбасына пәтер берілетін сыңайлы. 1000-ға жуығы әлжуаз жанұялар.
Маргарита Ахметжанова көппалалы ана, Көксу ауданының тұрғына. Отау құрғалы ата-енесін қолында тұрып келеді. 2012 жылдан бері баспана кезеңінде. Биыл бұйыртса бақыт отбасы бағдарламасы аясында 2% бен 2 бөлмелі пәтер алмақ. Ал алғашқы жарнаға әкімшілік тарапынан қайтарымсыз тұрғыны көмегі көрсетіледі. Көппалалы ана ретінде кезекке тұрдым. Мені бұйыртса үй алайын деп атырмын бақыт отбасы мен. Осы үйленгелі бері ата-енемізбен бірге тұрып келатырмыз, бала-шағамызбен. Балалардың бәрі орталықта оқиды. Жолдасым екеуміздің жұмысымыз орталықта болғандықтан, мен өзіміз қуаныштымыз. Әкімшілікке ризашылығым шексіз. 10% көмек көрсетіп атыр. Бақыт отбасымен 2%-бен алып отырмын. Облыста баспана кезегінде тұрған азаматтардың жалпы саны 50 мыңнан асады. Халық саны күрт өсіп жатыр. Баспана алуға ниеттілер қатары жыл сайын 6 мың адамға өсіп отырады. Мәселен, былтыр 2500-ге жуық отбасы тұрғын үйге қол жеткізген. Оның 1300-ге жуығы көпбалалы және аз қамтылған жандар. Ал биылғы жоспар бойынша 3400-ге жуық отбасын тұрғын үймен қамтамасыз ету жоспарда. Мемлекеттік бағдарламалардың жақсы дамуына байланысты азаматтардың кезекке тұруы әрдайым артып отыр. Бұл мәселені цифрландыру және ашықтығын қамтамасыз ету үшін республикалық комитетпен арнайы платформа жасалды. Ол платформада азаматтар кезекке ЕГОВ арқылы тіркеліп, өз кезектілігін бақылап отыра алады. Қазіргі кезде бақыт отбасы және 7-20-25 және өзге де бағдарламалар жүзеге асырылып жатыр. Оларға қатысушылардың саны күн сайын артып отыр. Соңғы 3 жылда Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясына 2 миллион 300 мың шаршы метр тұрғын үй салынған болса, тек 2020 жылы 900 мың шаршы метрден астам тұрғын үйлер мен пәтерлер пайдалануға берілмек. Жалпы облыста биыл 52 тұрғын үй жобалары іске асырылады. В этом году мы планируем 1714 квартир в общем здании. Биыл біз облыс бойынша барлығы 1714 пәтерді пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз. Оның 975-і әлеуметтік осал топтарға және көпбалалы отбасыларға беріледі. Ал бюджеттік қызметкерлерге тұрғын үй құрылысы жинақ банк арқылы несие үйлер салынып жатыр. Қазір бізде 7-20-25 бағдарламасы жақсы жүріп жатыр. Биыл 177 мың шаршы метрге 51 коммерциялық үй салуды жоспарлап отырмыз. Соның 785 пәтері осы бағдарламамен беріледі. Бұл облыс орталындағы береке коттедж қалашығы. 100 гектар аумақта қазір 403 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Әлеуметтік нысандар құрылысы да жоспарда. Алғашқысы 900 орындық жаңа мектеп. Сондай ақ дәрігерлік амбулатория, балабақша және спорт алаңдары бой көтереді. В данный момент идет строительство, вернее уже завершается строительство. Біз бұл үйлерді инвестициялық жоба бойынша канадалық технологиялық үлгідегідей салып жатырмыз. Тұрғын үйлердің құрылысы аяқталуда. Қазіргі уақытта инженерлік және коммуникациялық желілер қосылған. Тек абаттандыру жұмыстары ғана қалды. Бұйыртса біз бұл баспананы 2 айда аяқтаймыз деп отырмыз. Коттедж қалашығында о бастан бекітілген 605 үй, оның 155-і былтыр ел игіліне берілген. Ал 403 үйдің кілті биыл елорда күні қарсаңында пайдалануға берілмек. Жалпы құрылыс жұмыстары елдегі індетке байланысты төтенше жағдай жарияланса да тоқтаған емес. Жоспарға сай баспаналар белгіленген мерзімде уақытылы тапсырылады. Бір айта кетерлігі, жалпы облыс бойынша жалға беретін тұрғын үйлерге мемлекеттік бюджеттен 18 миллиард теңге бөлінген. Биыл жоспар бойынша тағы 60 мыңнан астам шаршы метрді құрайтын 51 несиелік үй, 91 коммуналдық баспаналар салу жоспарда. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Нұржан Мұханов, жетісу телеарнасы арнайы апта үшін. Өкінішті ақ, 9 мамырда ескерткіштер басына ешкім гүл шоқтарын қоя алмайды. Мәңгілік алау атаулы да карантиннің қызыл ала лентасымен маталып тұр. Коронавирустың салдары. Әйтсе де жеңістің 75 жылдығына орай аймақтағы бар ескерткіш нысаны жаңартылып, жаңғыртылып жатыр. Ерлікті ұлықтау елдікке сын, ұрпаққа ұран. Бұл іске бюджеттен 150 миллион теңге қаржы бөлініпті. Ескелді ауданында соғыс ардагерлеріне арналған 12 ескерткіш бар. Оның 5-еуі жөндеуді қажет етеді. Соның бірі Сырымбет ауылдық округінде орналасқан. Мына еске алу тақтасы 1985 жылы қойылған. Жылма-жыл ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп келген. Ал биыл толық жаңартылмақ. Оған 1 миллион теңге қаражат бөлінді.
Ол женістің 75 жылдығына орай, біздің Ескелді ауданына 6 900 000 қаражат бөлініп, оның жа 5 ауылдық округтегі 5 ескерткішке жаңағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне және қаза тапқан жерлестерімізге арналған обелискілерге бөлініп, жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Елде жариялаған төтенше жағдайға байланысты ағымдағы жөндеу жұмыстары уақытша шегерілген болатын. Яғни індет тұсында тарихи ескерткіштерге қажетті тауарлар, құрылыс материалдары уақытылы жеткізілмей қол байлады. Десе де жауаптылар қолда бар материалды кәдеге жаратып, жұмысты күтірпеуге тырысты. Қазіргі таңда енді ақырындап мына материалдарды алынып, жұмыстар түгел жүргізілуде. Енді осы жұмыстарды жоспар бойынша біз мамырда осы Ұлы Отан соғысының жеңісіне қарсы күніне қарай бітіруде деп ойлап отырмыз. Ескерткіштер жаңартылып қана қоймайды. Абаттандыру, көркейту жұмыстары қоса атқарылады. Ағаштар діңі ағартылып, гүлзарлар отырғызылады. Сонымен қатар қалта телефон көмегімен тарихи мәдени ескерткіш жайлы толық ақпарат беретін QR-код тақтайшалар орнатылады. Олтырғыдан бері облыстық бюджеттен бізге жаңағы QR-кодтар орнату жұмыстарына ақшалар бөлініп жатыр. Былтырғы жылы біз 144 нысанға QR-код орнаттық. Биылғы жылы жаңа қазіргі таңда тендерлер уақыты бітіп, келісім шарттар қазір жүргізілуде. Биылғы жыл 100 нысанға деп QR-код орнатсақ, тағыда да келесі жылы жылдап естіп барлық ескерткіштерге QR-код орнатсақ па деген ойда бар бізде. Жалпы Жетісу өңірінде екінші дүниежүзілік соғысы ардагерлеріне арналған 238 ескерткіш бар. Биылғы жоспарға сай оның 119-ы қайта қалпына келтіріледі. Оның 16-сы күрделі жөндеуден өтсе, 103 нысанға ағымдағы жөндеу жасалады. Енді айта кететін болсақ, көбісі осы Алакөл ауданы, Ақсу ауданы, Іле ауданы, Қапшығайда бар, Кербұлақ ауданы бар. Осыларда осы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде қазіргі таңда. Айта кетейік, ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай ерліктің даңқы, елдіктің нарқы атты кітап жарыққа шығады. Сондай-ақ соғыс жылдарындағы әйгілі әндерден 50 ән жинағы дайындалады. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Заманына қарай амалы, жеңістің 75 жылдығы аталып өтіледі. Қалай дейсіздер ме? Онлайн режимде. Биыл жеңіс сарбаздары, соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлерін құттықтау отандық бақ пен әлеуметтік желілер арқылы жүзеге аспақ. Алматы облысында 2 мамырдан бастап арнайы челлендж жарияланып та кетті. 8 мамыр күнгі сағат 19:00-ге дейін жалғасады. Бейне жазба 1 минуттан аспауы тиіс. Жеңіс жайлы өлең оқып, ән айтуға болады. Отан соғысына қатысқан ет жақындарыңыз туралы айтып, суреттерін де көрсете аласыздар. Ең үздік дегендері Алматы облысы әкімі баспасөз қызметінің Инстаграмдағы Жетісу пресс ресми парақшасына орналастырылады. Ең көп лүпіл жинаған бейне жазба 9 мамыр күні сол парақшаға жеке дара жарияланатын болады. Құттықтаулар мен естеліктер WhatsApp желісіндегі 8-707-603-02-62 нөмірінде қабылданады. Арнайы челлендж жасамаса да біздің тілшілерде игі бастаманы қызу қолдап жатыр. Аптада бірнеше қарт майдангерді құттықтап қайтты. Биыл жеңіс күні өз деңгейінде аталып өтілмейді. Халық әдеттегідей мәңгілік алау басына кеп, тағзым етіп гүл шоқтарын қоя алмайды десе де бейбіт күнді сыйлағандардың ерлігі ел есінде мәңгі жасай береді. Оларға деген құрмет қошемет бүгінгі ұрпақ жүрегінде. Жетісу жерінен Ұлы Отан соғысына 120 мыңнан аса ер азамат аттанды. Отан үшін кеуделерін от пен оққа тосты. 48 мыңы ұрыс даласында шейіт болды. Қалғаны елге аман оралды. Тарихтың тірі шежірелері. Уақытқа дауа бар ма? Шетінен келместің кемесіне мініп кетіп жатыр. Биыл жеңістің 75-ші көктемін көру уақыты тек 64-ке ғана бұйырды. Жастығы нұрлаған сұм соғыс. Небәрі 17 жасында Тұрарбек Ахметченов әскер қатарына алынады. Отан алдындағы борышы сол кездегі арпалысқа тура келеді. Жас жауынгер майданда қан кешіп, фашисті Германияға қарсы ұрысқа қатысты. Әйгілі маршал Жуковтың қарамағында артиллерист болып, Орловский майданында ерлігімен танылды. Жауды қуып, қалаларды азат етуге атсалысты. 1947 жылы елге аман-есен оралып, елмен қатар еңбекке араласты. Артынша шаңырақ көтеріп, 6 ұл, 4 қызы өсірді. Бүгінде сол ұрпағынан 36 немере, 50 шақты шөбересі бар. Тұрарбек Ахметченов үшін биылғы көктем ерекше. 98-де еңсеріп, 75 жылдықты тойлағалы отыр. Жалпы Сұрапыл майданға Қаратал ауданынан 10748 адам аттанды. Өркендетіп өстіріп, халқы
яхшы болса екен елім. Еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын, халқымыз аман болсын. Тыныштық берсін Құдайым. Алла Акбар. Жеңістің 75 жылдығын күн санап тосып жүрген тірі шежіренің бірі Николай Кононенко. Ол 1925 жылы бұрынғы Андреевка ауданының Липсинск ауылында туған. 7 жылдық біліммен Веселая ауылында жұмысшы болып бастаған. 1942 жылдың соңында Свердловскістегі танк училищесінен кеңес әскерінің қатарына шақыртылады. Сол жерден майданға аттанады. Кононенконың жасы ол кезде небәрі 18-де болыпты. Соғыс кезінде Украина, Румыния, Венгрия, Молдова, Чехословакия және Австрияны азат етуге қатысқан. 1945 жылы елге оралады. День Победы мы отмечаем. Жеңіс күнін біз көтеріңкі көңіл күймен қарсы аламыз. Отбасымызда ерекше атап өтіледі. Әрдайым солай болса екен деп тілеймін. Көксу ауданының тумасы Сәрсенбай Қаңтарбай да 18 жасында әскер қатарына шақыртылыпты. 1943 жылы Түркменстандағы пулеметшілер училищесін тәмамдап, Шығыс Пруссия, Польша, Литва, Латвия және Эстонияны азат етуге қатысады. 1945 жылы қанды қырғынның бірінде жарақат алып, Кольчугуна қаласындағы госпитальға жіберіледі. Ақсақал осы кезеңдерде екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты жауынгері Бауыржан Момышұлы мен майдан өтінде бірге болыпты. Сәрсенбай ақсақал қазір 96 жаста, әлі тың. Бар тілегі соғыс деген болмасын. Елдергесі тыныш, ұрпағымыз біз көрген соғысты көрмесе екен дейді. Қарт жауынгердің өзгендігінен 9 баласы бар. Бүгінгі таңда сол балаларынан 25 немере 42 шөбере сүйіп отыр. Бауыржан Момышұлы дивизиясы келді, 9-шы гвардия дивизиясы, 8-шы гвардия қидырады ғой. Москва түбіндегі балақалмыз саш жолын қорғады. Енді 9-шы гвардия құрылды. Бауыржан соған кетті, командир дивизия бұл. 12 адамды жараланып, Бауыржанмен бірге. Бауыржан белінен жараланды, бізді самолетке сабы жіберді. Бір күнде жараланды Бауыржан екеміз. Сол Бауыржанның арқасында мен тірі қалдым. Жәрегі артынан баратырдым, бір оқыла айқасын, солдат назад тегізі ұраны деп. Сонда мен өзім байқамап, басымды шапқым бар ғой. Сон тесіп өтіп, Минаның асқы құсы, мұны мұна жүрді. Мұна қана-қана кән, ана лейтінен бұрын көріп түмеледі. Соғыстың біткеніне 75 жыл толса да, сол ызғарлы сәт қарт майдангер жадында әлі күнге жаңғырып тұр. Ғайыс ата өмірмен өлім алаңына көгерім шағында аттанды. Соған қарамастан жас сарбаз 3-ші Беларусь, Прибалтика майданында аянбай айқасты. Әуелі жаяу әскерде пулеметші болып, кейін зеңбірек артиллериясында командир болды. Рига қаласын азат етуге қатысты. Жауынгер 1947 жылы елге оралып, қаруын қаламға ауыстырды. 1950 жылдан бастап 30 жыл журналистика саласында еңбек етті. 14 жасымда бардым. Барғанда ол мен сұранып кеткен жоқ қой, жұрттың бәрі кетіп отқасын. Халқалай қадамы бір жасы қосымда 18 өтіп кетті. Соғыста. Ал соғыс дегенде ол кезде білмейміз ғой, не екенін. А бірақ Құдай оны ентендіре көрсетпесін қарағым, ол жақсы нәрсе емес. Қан майданда қайрат көрсеткен кешегі бозбаланың ерік жігері бүгінгі қарияның бойынан әлі табылады. Қалған сәтте қалам ұстап көзілдіріксіз газет оқиды. Жеке кітапханасы да бар. Тек соғыс жайлы сөз қозғалғанда терең күрсінеді. Соғыс деген ол сұмдық. Екінші соғыс болмасын, екінші соғысы көрмеңдер. Өздерің аман-есен ұрпақтарымен өмірін қызығын көріп, ұзақ өмір сүріңдер қарағым. Әр вақытта соғыса қарсы сөйлеу керек. Соғыс дегенде қайғы, қасірет, өлім. Әмина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Адамнан айла асқан ба? Заманауи мессенджерлер мүмкіндігін әлеуметтік қорғау саласындағылар да тиімді пайдаланып жатыр. Төтенше жағдай жарияланғалы мәселен, мүгедек балаларға арналған орталықтар жұмысы тегіс онлайн режимге көшіпті. Мүмкіндігі шектеулі балаларды дамыту үздіксіз жүргенде ғана нәтижесін береді. Сондықтан мамандар өз тәрбиеленушілермен жұмысты түрлі әлеуметтік желілер арқылы жалғастырып жатыр. Бақытгүл Сүлейменова аутизм дертіне шалдыққан Алинаның анасы қызының ерекше бөбек екенін бір жастан асқан шағында байқапты. Кейін аудан орталығында ашылған мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мекемеге апарған. Нәтижесі де жаман емес. Ол орталықта істейтін жаңағы тәрбиешілер, мамандар, сол бәрі
бірінші күннен істеп келе жатқандардың бәрі менің қызым бірінші күні қандай болғанын біледі. Мен сол кезде айтамын, сіздер қателік жібердіңіздер. Сол бірінші күннен бастап сіздер видеоға түсірің керек еді Алина қандай екен. Өйткені қазіргі Алина мүлдем басқа. Я, 7 жастағы Алина өте сүйкімді, дегенмен камерадан сескенеді. Сондықтан кішкентай бүлдіршінді мазаламауды жөн көрдік. Алайда ол анасымен бірге тәрбиешілері жіберген жаттығуларды уақытылы жасайды. Елде төтенше жағдай, дегенмен мүмкіндігі шектеулі балалар үшін мамандар арнайы видео түсіріп, жаттығу жүргізуде. Бұл олардың үйде отырып дамуына өз септігін тигізет деп үміттенеді олар. Бұл Қаратал ауданындағы ерекше балаларға арналған мекемедегі көрініс. Жалпы мұнда 1,5-18 жас аралығындағы 57 бала күнделікті ем алуға келетін. Алайда дәл қазір мұндай мүмкіндік жоқ. Сондықтан мұндағы мамандар әлеуметтік желі арқылы ата-аналармен байланыс орнатқан. Біздің мамандар түсіріп, ата-аналарға жіберіп жатыр. Ата-аналардың көз қарастары жақсы, жалпы қабылдап, өз мүмкіндіктерінше жасап, бізге ризашылықтарын білдіріп жатыр. Әрине біздің балаларымыздың диагнозымен жас ерекшелігіне қарай, әр балаға әр қалай жеке жұмыс жүргізілуі керек. Сол үшін ата-аналар әрине әр балаға жеке жүргізсін деген ұсыныс беріп жатыр. Жеке түрде біздің мамандарымыз ұсыныстармен сабақтарын жасау үстінде. Аудан орталығындағы жартылай стационарлық мекемеде 8 арнаулы әлеуметтік қызмет түрі бар. 27 маман жекелей және топтық түрде ерекше күтімді қажет ететін балалармен жұмыс жүргізеді. Логопед, дефектолог мамандар түрлі жаттығулар жасатады. Музыка терапия мен арт терапия да бар. Қанекей балалар, мен бірге қайталай қойыңдар. Жалпы өңірде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған 5 орталықта 400-ге жуық бала ем алады. Олардың үшеуі күндізгі, ал қалғаны толықтай санитарлық ем алу мекемесі санатында. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Және бір игі бастама, Алматы облыстық білім басқармасы сабағын қалай балақай атты онлайн кездесу ұйымдастырды. Бұрын соңды білім саласын басқарған тұлғалардың оқушыларды жинап, жағдайды балалардың өздерінен сұрағандығын естімеппіз. Майгүл Омарова жаңадан тағайындалғаны мәлім. Жаңа формат сала сапасын көтеруге ұмтылысының бір көрінісі. Облыстың бас мұғалімімен жүздесуге аудан қалалардан 100-ден аса оқушы қатысты. Төтенше жағдайға байланысты қашықтықтан білім алдық. Әрине, әр жаңа нәрсеге адам бірден үйреніп кетпейді ғой. Басында қиын болды, бірақ уақыт өткен келе үйренісіп те кеттік. Ендіше, бір-бірімізді сыйлауды, құрметтік түйеді, бағалауды, тағымды үйрендік. Алайда бала жүрегім сыныптастарымды, мұғалімімді, мектебімді қатты сағынды. Иә, бұл бала жүрегінен шыққан риясыз ой, шексіз сағыныш. Бір ғана оқушының емес, мыңдаған шәкірттің карантин тезірек аяқталуын қалаған жүрек жарды тілегі. Осы орайда Айгүл Тілеутайқызы аудан қалалардағы оқушылармен сұхбаттасып, ой бөлісті. Оқуға қажетті интернет платформаларды меңгеру сіздерге де, ата-аналарыңызға да, тіпте мұғалімдерге де оңай болған жоқ. Бірақ біз қалай болғанда да білім алуымыз қажет. Күнделікті мектепке барып, мұғалімдермен жүздесіп, сыныптастарыңмен бірге мектепте білім алу ол мүлде өзгеше. Дегенмен біз қашықтықтан білім алу ол бүгінгі күннің талабы. Сондықтан біз оғанда үйреніп келеміз. Онлайн жүздесуге аймақтағы 5 пен 7 сынып оқушылары қатысты. Олардың қатарында спорт, биенөрі мен әртүрлі сала бойынша республикалық додаларда топ жарып жүрген балалар да бар. Шәкірттер қашықтықтан оқытудың тиімді жақтары да бар дейді. Бірі ата-анасына қолғабыс етуге көп уақыт табатын болса, енді бірі тіл үйреніп жатқандарын айтады. Қашықтықтан оқыған оқып жүргеннен бастап, уақытымызды тиімді әрі тез өткізе аламыз. Бұл не нәрсе? Айтып өтсең, қалай жасадың? Жоқ, мен жасаған жоқ, мен бізге қатысамын. Бізге қатысқаныма 9-10 жыл болды. Осы жетістіктерім. Керемет, керемет, қандай тамаша. Үшінші аптаға жеткенде уже балалардың біз қаншалықты осы білімді игергендігін көргіміз келген.
осы мақсатта біз соны көрейік деген, мүмкін болып жатқан кемшіліктер болса соны түзету үшін балалардың ойын білгіміз келген. Сондықтан бүгінгі күні өтіп атқан қашықтықтан оқыту форматы ол өзінің нәтижесін көрсетіп отыр. Оны жаңа мен сұхбат барысында балалардан көрдім. Мен өскен соң, яғни болашақта мен стюардесса болу келеді, яғни ұшақта жұмыс істейтін қыз. Дүниежүзінің барлығын аралағым келеді. А, ол үшін сен ағылшын тілін білесің ба? Әзір оқып жүрмін. Жақсы. Құрыстарға бару жүрмін. Дұрыс. Армандарының орындалу үшін нық мақсат қойған бала шәкірттер бізге ештеңе кедергі емес дейді. Ұстаздар артқан сенімді ақтауға талаптанады. Кездесу аясында оқушылар күй тартып өлең оқыды, күй сандықта ойнады. Қашықтан оқыту барысындағы балалар өздерінің мектептерін, ұстаздарын сағынды. Осы сәтте олардың дәл осы қазіргі жағдайда қалай оқып жатыр. Неден ұтылды, неден ұтты, және бос уақыттарында біздің балаларымыз қандай жақсы дүниелермен, өздерін қызықтырған дүниелермен айналысты. Міне осы сұрақ айналасында бүгін облыстың бас ұстазымен ашық әңгіме дүкен құрылды. Бұған облыстың барлық аудан қалаларынан және облыстық мекемелерден 100-ге тарта оқушыларымыз қатысты. Медет Шумабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы кішкентай назар айтқандай сәл шыдалық, бастысы бас амандығы. Оразаларыңыз қабыл, әрістеріңіз берекелі болсын. Жексенбіде жүздескенше.